Костанай қаласы, Торғай облысы. Километрді артқа тастап келген ауылдың бес құрметті азаматы сахнада. Қайырлы кеш, Нұрсұлтан! Жігіттер, басқа-басқа Нұрсұлтан қаласының сахнасында торғайлықтардың өнер көрсету өте орынды. Біле білсеңдер, бұл қала торғайлықтардың қолымен тұрғызылған. Жәке, мынау қолмен тұрғызған деген бір түрлі істеді екен. Зато басқалар сияқты ауызбен тұрғызып жатқан жоқпыз ғой. Біздің құрама Торғай облысы болғанмен командадағы жігіттер әрбір ауылдан жиналған. Мысалы, мен Сужарған ауылынан. Бізде мектепте және әкімшілікте жұмыс жасайтындар қалған көшіп бара жатыр. Бара-бара біз ауылдастар емес, партияластар оқып алатын сияқтымыз. Жігіттер, ауыл ауылмен байқайсыңдар ма? Аудан орталығы Торғай да кішірейіп бара жатыр. Айтпашы, көшеде қатындарды халатынан танитын болдық қой. Біз Шалғайда орналассақ та трендтен қалған жоқпыз. Ендеше Торғайдан челлендж қабыл алыңыздар. Тоқтатшы, тоқтатшы. Жігіттер, не мәзақ мынау? Мына билерің Торғайдағы братандар көрсе, Қазақстаннан жер аударып жүреді ғой сендерді. Жәке, не болды саған, бір жақпай қойдық қой? Жігіттер, просто түсініңдерші, мен жасым жайдарман ойнауға өте ыңғайсыз жас. Тіпті мен жасымды жұмбақтауға да болады. Кезінде сағат 4-тен 5-тің ортасында Жумонг сериалы үшін сабақ оқымаған баламын. Тіпті Юсуп Мироулға еліктеймін деп мамашаның костюмін көшеге киіп кеткенсің ғой. Негізі мен жасымда жігіттер әйелінен тығылып Инстаграм қарап, сәл ұятсыздық сурет көріп, оған лайк басып, ең ұрғанда охотаға шығып, құстың орнына байқамай әдейі киік атып жүріп, погондағылармен қырылысып жүретін жігітпіз ғой негізі. Ендеше ойынымыздың басын маска шоуын көріп отқан депутаттың сөзімен бастаймыз. Мынауың бізден қалған ғой. Сонымен көреміз, егер де әкімдер шаш қойнаса. Так. Былай жесем ұсталып қалмайын ба? Мәке, берген нәрсені жеу керек қой. Міндеттерді жеу керек па? Әрине. Әр ауылда осындай сарапшылар болады. Сонымен көреміз ауыл аналитиктері. Ертең қой кезекті айдын баға тәудейм. Қойшы қайдан білдің? Кеше Айжан магазин екі пачк темекі ватыр ғой. Ол жай, анау ауыл шетіне тұратын Қойшан мен Айнагүлдің үлкен қызына бар ғой. Сырға салайын деп отыр дейді. Қойш, қайдан білдің? Кеше Қойшан мас. Айтпақ, шығаз бай ауылда көп мал ұрланды ғой. Соны ұрлаған серік пен қарлығаш деп ойлаймын. Қайдан білдің? Астанадан үй алды ғой. Ертең бар ғой сабырлар, байна жағады ойдым. Қойш, қайдан білдің? Екі жүгірмекұлы ауылдан пакашка жинап жүр ғой. Айтпақшы, ауылдың шетіндегі берік танисың ғой. Соның әкесі нашар жатқан сияқты. Оны қайдан естідің? Жаздың жалпағында сойуға келетін жылқы іздеп жүр ғой. Достар, сөз соңында. Біздің аудан орталығы Торғай Нұрсұлтан қаласынан 755 км жерде орналасқан. Адам бұлай тұрсын, екі ортадағы көліктердің де ғұмыры қысқа. Жалпы сіздер ойлап тұрғандай, не болмаса біз айтып тұрғандай, Шалғайда орналасқан ауылдардың жағдайы өте нашар емес. Құдайға шүкір, ауылда адам қатарында болғың келсе, малдан. Малдануды білмесең, әкімшілікке бар. Олар үйретеді. Әкімшілік субсидиялық бағдарламаларды жақсылап таныстырады. Біздің Қазақстанда жалпы адамның дамуына қарағанда, малдың дамуына көп көңіл және қаражат бөлініп жатыр. Осы орайда бүгінгі ойынға келіп кетуімізге демеушілік жасаған біздің Торғайға жыл сайын ангус бұқаларды әкеп жүрген братандарға рахмет айтамыз. Сіздермен бірге болған ангус бұқаның амбассадорлары Торғай облыс құрамасы. Рахмет, Нұрсұлтан! Ер Торғай, еркін Торғай.
Торғай облысы құрамасы барша Торғай елі жұртшылығына өз алғыстарын білдіреді.